Назарян кетсін. Тимур Құлыбаев түрмеге қамалсын. Қамалсын. Рахат Алиев түрмеге қамалсын. Қамалсын. Яңа басқарған мемлекет құрылсын. Мемлекет басшылары құрылсын. Соларды ұйғырған ақшасын бізге қайтарып берсін. Әсіресе пенсияның қырапынапты ақшасы жетеді. Қайтарсын! Пенсияларға қайтарсын! Пенсияларға қайтарсын! Америказ атса атсын! Пенсияларға қайтарсын! Ұрлық ақшаны қайтарсын! Қазақстанның еліне тапқан ақшасы қайтарсын! Мен Тараз қаласынан келдім! 23-ші ақпан күні біз 7 адам пикетке шықтық! Бізге қолында автоматы мен автоматистер мынау спец войска шықты! Біреуі қолын тигізамады, себебі халықтан қорқады. Мынау жаңаөзендік бауырларымыз түрмеде отыр. Бүкіл Қазақстан Алматыға қарап отыр. Мені бүгін қамады. Қамасын! Болат Әбіштің неге қамайды? Болат Әбіштің ақшасы қалса, менде ақша жоқ. Қойнымда бөтелке бензинмен жағамен. Неге біздің қазақ төгіледі? Қазақтың қаны 86 жыл төгілді, тағы төгілді. Қазақтың қаны қызы. Бойларында қуаттарың болса айналайындар, шығыңдар. Мен төрт баламды оқыттым. Төртеуі деп жақсы маман. Неге мен 300 мың доллар, 1 миллион теңге мен жұмысқа тұрсам? Неге мен прокуратураға ақша беріп тұрсам? Неге ол Назарбаевтың тоймайды ол? Араласылған. Назарбаев кет! Кет! Қазаққа Қазақстанның болашағы тұр. Егер біз тарихымызды кешпейді. Бермейді. Тарихымызды кешпейді. Қазір ауылдағы мен сізге айтайын, мың адам тұрса, соның 200 ғана жұмыс істейді, 800 адам бос. Тек қана байынса, мектеп, сондай жердегі нелер ғана. Қай жерде? Ол Алакөл ауданының, Любай ауданының шеттегі аудандарды алсаңыздар. Алакөл айтып жатыр, біз мұны елге қатысамыз, ал халықтың жағдайы осылай. Ал мен өз басым үшін ойлап отырғам жоқ, ертең біздің ұрпағымыз не болады? Немерелеріміз не болады? Біз мұны өкіметтің көп сөзіне сенбейік, бізге өзгеріс керек. Мен сіздерге айтайын дегенім. Мынау билік, мына қолдары қанған жаңа өзендегі адамдарды тапай тал түсте өлтіргенде, қазір бізді дайын тұр бұлар атуға. Неге біз көнеміз? Неге біз басшыларымызды түрмеге қайта-қайта қамауға береміз? Неге біз соншама мал боп кеттік? Қазақ, оян қазақ, поднимитесь с колен. В конце концов, нас, вы понимаете, они нас всех не смогут пересадить. Власть по локоть в крови. Она не ответила за убийство в Призельтоксане, не ответила за убийство в Жанаузене. Сейчас малейшее движение народа, больше трех, когда мы обращаемся в Акимат по закону, власть скапливается, невозможно вообще никому обратиться. Мы все это знаем. Власть не хочет нас слушать и не будет никогда слушать. И самостоятельно власть свою не отдаст. Нам нужно быть вместе. Мы не можем дальше терпеть этот беспредел. Беспредел власти. Кет!
сейчас митингуем, потому что они этого только и ждут, чтобы мы разошлись по своим домам, по своим квартирам, по своим временкам. Посмотрите, ни за что сидят 4 жителя Шанрака за то, что они только свой дом защищали. На 18 лет посадили Арона Атабека, ни за что. Еще 3 посадили, там один из них почти что ребенок. На 12, на 16 лет посадили. За что? За то, что он защищал свой дом. Я защищала свой дом. Да, я защищала. Но за это они меня сейчас в лицо все знают. Вы сейчас видели, что они меня хотели увезти. Я не боюсь этого. Но просто я точно знаю, что всех не пересадят. Вы понимаете? Вы даже посадили. А что, Булата посадили? Да. Когда? Сегодня, сейчас ему не дали возможности сюда приехать. Булата, Жармахана, мы должны сейчас пойти в Медевский вот этим всем количеством, не бояться и требовать, чтобы их освободили, потому что они ничего не сделали плохого. Булат, Амиров-то, Амиржан Косанов-то, Жармахан Тюакбай-то, Амиржан Тогусов-то, жаңа алып кетті. Тоны осы тобымызды жазбай бар, құтқаруымыз керек. Еш кімнен қорықпаңдар, қорықпаңдар. Қазір мұна биліктен қорқатын болсақ, онда бұданзар басынады. Қазір осы шепті жармай бару керек бізге. Бару керек. Бару керек. Біз олардан қорықпауымыз керек. Қорықпаңдар, еш кімнен қорықпаңдар. Халық көп, олар аз. Медеуіскейді ма, медеуіскейді. Жүріңдіз барамыз. Қазір Болатты, Жармаханды бәрін босатуға біз требовать етуіміз керек. Дұрыс. Медеуский РУВД-ға барып, қазір соны талап етейік. Қарамаңыздар сіздер. Қарамаңыздар. Бәріміз осы халықпен барсақ, оларды босатады. Зенковеле Калинин ойнады. Олар ешқандай жамандық істеген жоқ. Против Конституции, против закона ничего они не сделали. Ертең айту мүмкін. Рысбек Сәрсенбайұлы көкшөпті таптады. Қоғамға үлкен зиян келтірді. Істеме жоқ. Десе десін, ағайындар, бұлай. Бүгін митинг өту керек еді. Сіздер соған жиналдыңыздар. Бірақ митингін ұйымдастыратын, өткізетін азаматтардың барлығын ішкі істер департаментіне алып кетті Медеудің. Болат Әбіліпті, Әміржан Қосановты, Жармахан Тұяқбайды, Ермұрат Бапиді, тағы да басқа адамдарды. Ондағы мақсаттар мынау митинг өтпесін дегені. Солай ғой. Ал енді осы жиналғандарыңыздың өзі митингі. Осының өзі митингінің өткені. Сіздер айтпасаңыздар да айтатын сөздеріңіз, ойларыңыз халыққа белгілі. Мына қоршап тұрған полицейлерге де белгілі. Қоршап тұрған ана Астананың дөкейлеріне де белгілі. Біз бұл райымыздан қайтпаймыз. Біз қоғамның жақсарғанын қажет етеміз. Біз төңкеріс жасап тастауды мақсат етпейміз. Бізге өзгеріс керек. Бізге жандармериялық мемлекеттің түк керегі жоқ. Мен күні кеше Жаңаөзенге барып қайттым. Тәуелсіз қоғамдық комиссияның мүшесі ретінде. Осы жол тағы да менің жүрегім ауырып қайтты. 16 жастағы баласына оқ деп қайтыс болған ананың жарын тыңдап қайттық. Бір подъезде өлігі табылған адамның туыстарына жолығып қайттық. Бауырын іздеп қайда екенін біле алмай жүрген азаматтарға жолығып қайттық. Бұның барлығы ол қылмыстың әлі толық ашылмағандығын көрсетеді. Біздің талабымыз, осы сіздердің талаптарыңыз сол қылмыстың ашылуы. Солай ғой? Солай! Өйткені, ол қылмыс толық ашылмаса, сондай қылмыс алдағы уақытта тағы жалғаса береді. Ол қылмысты жасайтын мемлекеттің өзі болады. Ал біз мемлекеттің қылмыс жасаған қаламаймыз және оған жол бермейміз. Солай ғой? Солай! Мына бүгінгі митингіміздің де мақсаты сол болатын. Демек, билік
сол қылмысының ашылып қалмауынан өлердей қорқады. Әйтпесе неге митингіге рұқсат етпейді? Жаңаөзенде әйелдер балаларын күйеулерінің қамалып отырған, жазып сотталып кетпесін, соны айтайық, мұңзарымыз жеткізейік, митинг өткізейік десе оған рұқсат етпей қойды. Бұл осында тұрған ер азаматтар бүткіл халықтан ғана емес, әйел затынан қорыққан мемлекет. Қандай мемлекет? Әйелін, әйел затын митинг өткізбек болды деп айыптап қуғындаған қорыққан мемлекет. Қандай мемлекет? Бұл мемлекетті басқарып отырған басшылардың кім болғаны? Міне, халық соларға беретін бағасын беріп жатыр. Соны естуден қорқады. Соны ашып айтпасын, шындықты айтпасын дейді. Әйтпесе біз бірден кені бүлдіретіп келіп тұрған жоқпыз ғой ағайындар. Біз талап қояйық, заңды түрде конституцияда көрсетілген құқығымызды сақтайық. Сол бойынша талабымызды айтайық. Билік сонымен санасын деген ниетіміз ғой. Ал енді осыдан қорыққан, осыған рұқсат етпеген Назарбаев ол қандай ұлт лидері? Ол ұлт басшысы болса, шын мәніндегі лидер болса, олай істемеу керек қой. Рас па? Дұрыс. Олай болсын ағайындар. Осымен тарқайық. Жоқ, тарқамайық. Қазір дабырласқанмен, даңғылдасқанмен біз ештеңе ұта алмаймыз. Бірақ біз келесі жолы тағы да осылай жиналайық. Тағы да отырғызады ғой. Қалай ойлаймын, халайық, аға. Қарашалайық бар. Мынау қазір біз бұларды жаңағы Болат пен Жармаханды, Қосановты қазір босатсын деп талап етпесек, олар қайтадан отырады. Бүгін босату керек. Қазір былай. Ағайындар. Барайық, адам сияқты. Қазір біз Гавани герайша. Тихо! Мы не должны ждать суда. Мы знаем, какие у нас суды справедливые. Суды позорные у нас. Мы должны их сегодня освободить. Понимаете? Поэтому Неделовский РУВД стройными рядами сейчас все пошли. Адамыш. Ага, барай. Ағайындар, ешқандай арандату болмасын. Ешқандай қарсылық күш жасамаңыздар. Керегі жоқ. Біз тыныш. Өзіміздің осылай ұйымшылдығымызды көрсету арқылы жеңіске жетеміз. Күш қолданудың керегі жоқ. Оларға арандату керек. Болды. Арандатуға жол бермейік. Барайық жайменен. Карасай Батыра Чайковского. Напротив ювелирного магазина. Вот сейчас, если мы сегодня их не освободим, их опять посадят на 20, на 3 года. Еще раз адрес, адрес еще раз. И мы ничего не сделали. Даже как мы ничего не сделали по Арону Атабекову. Он вообще не имеет отношения к этому. У власти Николай Га. Батырка сөз көрейік. Батырка! Добрый день, друзья! Сегодня шел с таким чувством прекрасным, но сами видите, обстановка такая напряженная, да? И вообще сегодня получается, что граждане – это основная сила, да, этого государства. Осталось в таком положении, что даже выйти и сказать о своих проблемах не может. Сегодня сложилась такая тенденция в этом государстве. На 2005 год вооруженные силы составляют в два раза меньше, чем Министерство внутренних дел. Вот этот перегиб. Сегодня мы видим, сколько людей с МВД. До чего это делается? Кого они охраняют, кого они оберегают? Это армия, которая должна защищать народ. Ее нету, потому что она в меньшинстве.
Они пытаются. Они сегодня нас... охраняют свой бизнес, свои деньги. Да, да, точно. Невзирая ни на что, ни на наши требования. Точно. Сколько раз пытались с ними сесть за стол переговоров. Не получается. Не состоится диалог. Один монолог. Мозги заплыли жиром. Ни о чем не хотят думать. Мы приходим сюда не для того, чтобы навести какой-то бардак в этой стране. Мы живем в этой стране, мы ее любим. И мы думаем о ней. Народ бедствует. Они этого не понимают. Не хотят понимать. Еще я хочу одно сказать. Если это вот эта традиция, которую мы сегодня завели, каждый месяц собираться, канет в лету, то грош нам цена. Ничего не изменится. Мы должны приходить, требовать. Они думают, что сегодня вы собрались, потому что пришли посмотреть на Туйбая, на Абилова. Это неправда. Вы пришли высказать свою боль. И то, что они считают, что они обезглавили партию и общественное объединение. Есть другие люди, есть молодые люди, которые готовы взять бразды правления в свои руки. Я желаю вам успеха, друзья. Не бояться. Если мы будем вместе, нам ничего не сделают. Я хотел бы привести слова из фильма «Брат». Там было сказано так. В чем сила, брат? В деньгах? Нет. Сила в правде. Правда на нашей стороне. Мы победим. Спасибо вам. Молодец, молодец. Дегемиз, дегемиз. Дегемиз. Без дегемиз. Без дегемиз. Без дегемиз. Назарбаев кел. Эй, Нурсултан. Эй, Нурсултан. Қазақ қайда барады, қайдан сая табады. Пысықтар алда сопырып, қайтып жаным бағады. Қонсызданған теңгеге малда жатыр сатылып, үйде жатыр сатылып. Yat ketip kızlardan tende jatır satılıp, çoktuk degen bir felekere jatır japırıp, çeke çeke çolaştın baytan dep katırıp, hakim bitken bayıp oturanı kakırıp, ümit kütüp otursun parlamenti sakırıp, açta da mıyındı sol nemeler bakırıp, azgan mınav zamanın boldağınğa takırıp, ey Nursultan, çeke çeke çolaştın cumusun çok isteytin, көшіп жатыр қазақтарынаны да жоқ істейтін. Жұмыс іздеп қазағын қаңғып кеттін істейсің. Жекешеге барғым деп кедейлерді күштейсің. Кедей қолын жайып тұр, бастық біткен байып тұр. Қанын сорып елімнің жылмиып ап тайып тұр. Жекелікке ауатын қара жерді соныкі. Малдың бәрі соныкі, заттың бәрі соныкі. Машина да соныкі, трактор де соныкі. Айтшығаны Нұрсұлтан, қашан болат менікі? Қашан болат Нұрсұлтан, жекешеге жолаштың жұмысың жоқ істейтін, көшіп жатыр қазақтарын анызы жоқ істейтін. Ей Нұрсұлтан, мұнай, свет, темір жол, бәрін бердік шетелге, Байқоңырдай алыпты сыра бердік бекерге, бар байлығын қазақтың ашып беріп жатырсың, істемесін алам деп шашып беріп жатырсың, шетелдердің мұсырын тасып беріп жатырсың, өлілерді тірілтіп, тірілерді өлтіріп, асын беріп жатырсың, аласағын қазақтың қайда беріп жатырсың, қайыр сұрап қазақ жүр неге көрмей жатырсың, жарығыңды жалдады, жылуыңды жалмады, бәріне көнген сорлы елің алдыңа сенің бармады, шетел алып жарықты қазақ майшамын жағыпты, өлген ердің құнын ап қалтасын елдің қағыпты, қорқытып та тәлетті, үркітіп та тәлетті, көрінгені құдай боп паранын да көбейтті, қазаққа қазақ жау болды, айтшығаным не көйтті, қоғын сүргін заманы тағы келіп жүрмесін, жағымпаз бен жайсаңдар қазағым ауырмесін, күнім үшін күншіл боп қазаққа қазақ тимесін, төбеде тұрып хан ием төмен жақты білмейсің, тіліңе мойын бұрмады, дініңді де ұрмады, сорлаған мынау сорлады өз дінімен қорлады, құлқынына алданып, басқа дінді малданып, шоқынды ғой қазақтар бәрінен де солғайға, көреген болса көзіңіз мұны неғып көрмейсіз, шығып алып биікке сай саланы білмейсіз, байға беріп билікті кедейлерге өлдейсіз, өліп жатқан шалдарды кебінсіз қайтып көндейсіз, қысып жатыр жоқшылық, қойды ғой мені жоқшылық, тұрмысын айттым қазақтың, мына маған не дейсіз?
сорлатпай мына қазақты, әкімдерді жөндеңіз, бағына келмей қазақтың сорына келген пендеңіз, жалмады әкім еліңді, сөзіме сенің сенсеңіз, сотыңда сенің паралды, тергеушіңде паралды, полицияңда паралды, дәрігерде паралды, мұғалімде паралды, бағынбайды заңына, олар қайдан жаралды? Кесілсе де жұмырбас, тілімді менің кеспессіз, арзан адам емессіз, арыңа сіздің тимеймін, айтшыған ен Нұрсұлтан, еліме неге күймеймін, осындай болса қоғаның, сүймеймін ау, сүймеймін! Оппозицияның еңбегі осы мәлі төбемізде тақтап кетпей тұрғандығы болардың, мына биліктің. Құрметті. Аман болса бас. Қалай? Шаршымыз. Мен жана қамбосының пақырды қамбосын деп білмей қалып едім, осы жерде жиналысып өтіп жатқан. Біз санаяқтан сөйлеп кеттік. Бірақ айтайын дегенім де сол әңгіме. Өткені. Қайталамай. Өткені. Жана менің достарым Жармақан Тұяқбай, Болат Абилов, Амиржан Қосанов, Ермұрат Бати, қазір Медео РУВД-де жатыр қазір, қамалып. Соларды таңертең сояққа алып кетті, мұндай аққа келмесін деп, ұйымдастыру жұмыстарды жасамасын деп. Бірақ соған қарамастан бұл жігіттер звондап, сіздерге сәлем айтып жатыр, рахметін айтып жатыр. Одан ешқандай біз қорықпаймыз дейді. Бәрібір шығамыз, шыққаннан кейін бәрібір жиналамыз. Қалыпты ешқашан жиналмайды билік. Ол еш уақытта ондай болмаған жағдай. Қандай мемлекет болсын, қалыппен күресуге болмайды, ойнауға болмайды. А біздің билік ойнасақ та уже бір талай жерге барды. Сондықтан енді шыдайтын біздің шыдамдығы таусып кетті. Мен жаңа айттым, біздің атазанымыз туралы. Атазанымызда дым жақсы жазылады да, үшінші бабында. Биліктің бірден бір бастау қалық деп. Ар жағында ешқандай қалықпен санаспайды. Биліктің басындағылар шешім қабылдаған кезде, былайынша, ешқандай тіпті қалықтың әңгімесі де қалықтың мұқтажында санаспайды, алмайды аузына. Вот. Ешқандай, мұна билік қалық күні бүгінге дейін ешқандай әділ сайлауды көрген емес. Жиналысты өткізуге рұқсат бермейді. Еркін өзіме бейбіт жиналысты шығып, өзінің пікірін айтуға мүмкіндік бермейді. Босаттыру керек, босаттыру керек жаңа азаматтарды бірге бар. Қалыпты. Босаттыру керек жаңа азаматтарды. Еркін. Бірге бару керек, бару керек. Жоқ, саяққа барудың қажеті жоқ, жігіттер өздері хабарласып отыр. Жоқ, болмайды. Бару керек, бару керек, бару керек. Барма деп айтпайын, бірақ барғанда өздері айтып жатыр, қазір біздерге келудің қажеті жоқ. Жоқ, бейбіт түрде барамыз, бейбіт түрде бару керек, бару керек. Барсақ, бару керек, талап ету керек, олардың әңгіме, біздер осындай жиналыстардан қорытынсыз шығарымыз керек. Көрмейсіңдер ма? Біздер ешқандай қолында қаруымыз жоқ, ешқандай біздерде басқа ниетіміз жоқ. Шығып, тек өзіміздің пікірімізден алмасайық деп келсек, оған да ешқандай мүмкіндік бермей отыр. Көрмейсіңдер ма? Мал сияқ құсатып біздерде қамап отыр. Даже көшелерді қоршап, мына тротуарларды қоршап жүргізбей отыр біздерді. Далаға шығарып. Бағана біреулерді алып кетті. Бұл неге басқара? Айту керек, айту керек. Айтыңыз, айтыңыз, айтыңыз. Айтшы, барамыз. О, халайық! Біз қазір мына жаңағы қамалған адамдарды қазір шығармасақ сотқа апарады, это точно. Дұрыс. Босаттыру керек. Бұлар қазір бізді осы кейінше барып, бұларды босатуға талап етсек, бұлар, извиняюсь, бұттарына тұшатты, жібереді. Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Поэтому не надо бояться. Сейчас надо пойти в РУВД и требовать, чтобы их освободили. Дұрыс. Чем более, что их ни за что взяли, они ничего не организовывали. Вы сами пришли сюда. Сами. И мы сами пришли сюда. Поэтому надо требовать, чтобы их освободили, не доводя до суда. Дұрыс, дұрыс. Что может суд сделать? Наш самый
несправедливый в кавычках суд, да? Что он может сделать? Опять штраф, опять вот этот арест, который вы знаете, что их посадили на 15 и на 18 суток. Что изменилось после этого? Ничего абсолютно. Вот сейчас до меня говорил Рыспек Ага, что да, давайте сделаем это традицией, потому что народ спит. Народ выступает, возмущается только в интернете и на кухнях. Поднимите, извините, свои пятые точки и приходите сюда каждый месяц, 25 числа сегодня. Я призываю людей не спать, проснитесь. Давайте сейчас пойдем и освободим этих людей. Я предлагаю, вот те милиционеры, которые сейчас стоят, они такие же, как мы. И они сейчас сочувствующими глазами смотрят на нас, но им приказали. Но я думаю, что они нас сейчас толкать, стрелять не будут, я надеюсь. И поэтому мы спокойно, мирным шагом должны дойти до Медеуского РУВД и требовать освобождения этих троих, наших лидеров партии. Поскольку они имели смелость собрать нас всех здесь, то есть мы сами пришли, пардон, но почему-то их забрали. Ни за что. Я считаю, что их надо освободить, потому что они... И других же забрали. Я вот так предлагаю. Как вы думаете? Рыспек Ага просит микрофон. Пару слов. Но не надо говорить. Мен қазіргене бала тәуліппен сөйлестім. Біз сұжаққа барғал жатырмыз. Ровдыға. Талап қоямыз, босатып деп едік, ожақтағы азаматтар айтты. Әвігер болмаңыздар, олар өздерді босатады. Тыңдаңыздар. Олардың мақсаты, мына митингіне өткіздіртпеу. Бірақ бәрібір митинг өтті. Егер біз қазір сожаққа қарай шұбасақ, содан кейін қақтығыс болады, аранда тұжа салады. Бізге оның керегі жоқ. Біз одан қорқып тұрған жоқпыз. Бірақ біз әлгінде келістік қой. Бейбіт жолменен, тыныштық жолмен, ешқандай күш көрсетпей-ақ жеңіске жетеміз деп. Сондықтан сабыр етейік, ақылмен бәрін сол ойластырайық. Біз... Бару керек, аға. Біз... Бару керек, шан босатам. Ағайындар, ағайындар, қызбалыққа салынбайық. Если посадит, он отвечает. Басқалар талқы. Ағайындар, если посадит, дейді. Жақсы, өткен олар, мен достар, менің серіктерім. Жоқ, олар халықты ойлап тұр, ұрсаға, олар халықты ойлап тұр. Болат, халықты ойлап отыр. Алдағы күрес шағын ойлап отыр. Сіздер болаттардың жағдайын ойлап отырсыздар. Екі жағы да түсінікті. Сондықтан... Барамыз деп отыр. Жоқ. Жоқ, халық бармаған адам бармасын, бару көре оға. Мен сіздерді тағы да сабырға шақырамын. Ешкіме жоқ, сабырлымыз, сабырлымыз. Ақылмен шешейік. Ақылмен шешейік. Қанымыз шашылады. Ағайындар, сабыр етіңіздер. Біраз күтеміз, оларды жібереді. Олар сіздердің біздің мына жердегі сөзімізді біліп отыр, РОВД-ның басқан басшылары. Егер босатпаса осы күйімізше, бәріміздің баратымызды біліп отыр. Сондықтан да олар босатуға тиіс. Біз оларды қашан босатқанша өш жерден күтейік. Дұрыс па? Дұрыс! Осыған келістік онда. Онда тарама көрек онда. Рыспек аға. Онда мына ағаның сөзін тыңдап, осы жерде күтейік. Қазекеңдер қазір тарайды шай ішеміз деп. Тарамай. Так что осы жерде күтейік, сағат 2-ге дейін. Пенсионерлер. Пенсионерге сөз берейік. Ал енді ал қалайық. Өзіміздің қазым қара қазақ. Мен өзім жасым 70-ке келді. Маған іштеменің керегі жоқ, маған мола қалды. Бірақ кейінгі жеткіншектер, кейінгі өліп жатқан ұрпақтар, сол үшін мен осы келіп тұрмын. Және де ол қара кейінгі халықтарды, халық жастарды қазір бір жерде парасыз жұмысқа алмайды. Ауылда да, қалада да, далада да халық еш жерден алмайды. Парақор болған мемлекет еш уақытта мемлекет болмайды, болғанда емес. Бізді қазақты абай атамыз адам болмай кеткен. Бірақ біз қазақ адам болайық, бір-бірімізді қолдайық.
біреудің 70 жыл орыстың аяғында тапталсақ, енді Назарбаевтың аяғында тапталмайық. Ай, ағайындар, ойланайық. Бәлдерінде туысқандарың, жастарың, балаларың, баршар жастар. Менің өздерімде балдарым жұмысқа пара тауып бере алмай отырмын, кере алмай отырмын. Оқыған балдарым бар. Ол бәріңіздің де бастарыңызда бар. Бір жерде, ауылда да, тіпті күйттен жерде де парасыз жұмыс жоқ. Болса айтыңдаршы, бар ба, қолдарын көтерілесің. Жоқ. Ал мен тағы бір не айтайын, мен пенсионерім, пенсионер бар шығар осы ішінде. Ана ұрланған ақша бар, ұрланған ақша. Ана бәрін білесің, кім ұрлап атқанын білесің ғой. Бізге бір күйеу баланы ұрлаған ақшасын алып берсе пенсионерге, бізге 1 миллионнан бір алып, ой, бір қарық болып қалайық. Жастарға, жастарға. Жастар келейміз. Я родился на этой земле похоронены мои мать и отец. В этой земле мой дед с лавкой лежит. Вам сейчас задали вопрос, кто вас сюда привел? Вы все сказали, не обила, не касала, не Тулусай. А я пришел не сам, меня сюда загнала власть. Власть с беспределом, в которой я борюсь уже 4 года. Суды, вот до Верховного суда я дошел. Я дошел до Верховного суда, мои вопросы не решались. Я писал в Генпрокуратуру. Все по цепочку спускалось опять в районную прокуратуру и заканчивалось ничем. Власть не считается с народом. Нам сегодня действительно нужно дождаться здесь, пока освободят наших лидеров. Правильно! Все понятно. Назначили 2 часа, до 2 часов ждем. Правильно! Нельзя допустить до ситуации, когда их будут судить. Наши суды не имеют никакого права нас судить. У всех еще на памяти тот случай, когда в Чимкенте пьяный полицейский сбил девчонку, уехал, и его освободили в зале суда. А 17 числа из тюрьмы вышел правозащитник Евгений Жовкин, который по неосторожности сбил человека, помог, родителям помог, извинился, признал свою вину. Он отсидел большой срок. Вот вам и суд наш, на который нельзя надеяться. Ни за что сидел. Позор. Позор суду. Я хочу выразить поддержку нашим СМИ, газетам, «Взгляд», «Голос свободы», «Правда Казахстана», видеопорталу «Стан ТВ». Благодарю им, и только им, мы знаем всю правду. Если мы читали, вы только местные газеты, мы как бараны в темноте сидели. Поэтому поддержим заодно и тех, кто сидит уже в тюрьме. Владимир Козлов, Игорь Веневский, Сапаргали, Жамбабет, Амирова. А сколько их еще, тех, которых мы не знаем? Видите, сколько их? Мы требуем суды признать недействительным выборы, чтобы мирным путем что-то изменить. Нам не нужны ни оружие, ни зажигательные смеси Молотова. Мы требуем отменить результаты прошедших выборов. Мы требуем, чтобы прошли выборы с участием коммунистической партии. Партия ЛГА, чтобы были чистые, прозрачные выборы, без всяких подтасовок. Когда придут во власть наши избранники, народные избранники. Новый. Ағайын, жаңа жөн оқиғасынан кейін бәрін халықты үрей биледі. Бәрінде үрей бар, бәрі қорқып қалған. Біз қорықпай ағайын, үмітіміз үзбейік. Конституцияда айтылғандай, мемлекеттің негізгі қазынасы бұл адамның өмірі, бостандығы және құқықтары. Ал қазіргі билік біздің құқығымыз бен бостандығымызға түкіріп, адамның өмірін қиюда. Бұл әділетсіз бе? Біз бәріміз жаңа жөнде оқышқан адамдар, адайлар емес, қазақтар ағайын. Біз бүгін бәріміз жаңа жөндік біз. Ол кезде қазіргі билік тек адамдарға оқ жаудырып қана қоймай, әділдікті айтып, шындықты айтып, халықтың жағына жүргендердің бәрін қудалауда.
Болат Атабаевты соттау, ол өнерді соттау ағайын. Жанболат Мамайды соттау, ол болашақты соттау. Бәріміз жастардың келешегі жағында болады ағайын. Біз жастар Нұротаннан шаршадық, халық Нұротаннан шаршадық. Бізге қуыршақ депутаттар керек пе? Бізге өз халықына оқ ататын билік керек пе? Біз өз талабымызды қоюымыз керек. Бізге ас бөлмеде отырып алып ағайын, батыр болғандардың еш қажеті жоқ. Мейлі оларда теледидар болсын билікте, мейлі форма киген милициялары болсын, мейлі әділетсіз соттары болсын, бірақ оларда біз жоқ, біз ағайын. Жастар биліктің қолында емес, билік өзімізде болу керек ағайын. Міне, қазір осы бүгінгі митингті ұйымдастыр деген азаматтарды алып кетті РУВД-ға. Біз осы жерде бәріміз тарқамай, ешқайсыңыз тарқамаңыздар. Бейбіт жолмен босатуды талап етейік. Азаматтар босатылсын. Бүгінгі митинг өтті міне. Менің айтарым, біз отан біреу-ақ ағайын, отанымыз біреу-ақ. Біз өмірге, біз адамымыз өмірге келеміз, кетеміз. Халықтың жағында күресейік. Халықтың жолы ең адал жол ағайын. Біз келеміз, кетеміз. Ал биліктегілер, парламенттегілер, қазіргі шенеуніктердің бәрі біз сияқты адам, олар да келеді, кетеді. Бірге болайық ағайын. Алға Қазақстан! Трагический происшедший в Новом Узине. С этих событий началась переоценка ценностей всего общества. Это необратимый процесс. Слышите, да? Откуда? Нормально. Слышите? Необратимый процесс переоценки ценностей. Пролилась кровь дорогой такой ценой. Событиях, я вот хочу сейчас сказать, в этих трагических событиях не только власть виновата, не только Назарбаев, виноваты мы все, потому что мы домолчались, потому что мы были пассивны. Когда убили Сарсембаева, Алтынбека Сарсембаева и его помощников, мы проявили малодушие, мы не поддержали оппозицию в самый трудный период для нее, мы не вступили в ее ряды, и мы... Давайте наберемся мужества и признаемся в этом. Потому что всегда легко обвинить только одного человека. Вот от нас тоже много зависело. То есть это, то, что пролилась эта кровь, это вот это наше бездействие. Это говорит о том, что мы сейчас, вот я сейчас, да, было критики очень много, я не хочу повторять одни и те же слова. Давайте теперь выступать с предложениями, я выступаю с такими предложениями. Срочно нам всем нужно вступить в эту оппозиционную партию. Оппозиция – это не только активисты. Оппозиция уже – это весь народ. Если мы так же проявим малодушие и будем отсиживаться в своих комфортабельных теплых квартирах и не поддержим оппозиционное движение, не внесем каждый свою лепту в укрепление оппозиционного движения, то будет дальше проливаться кровь. Вот. Поэтому мы должны объединить творческий потенциал всех творческих людей, интеллектуальный потенциал всех интеллектуалов, финансовый капитал всех бизнесменов, которые подверглись рейдерству, права которых тоже были ущемлены, которым не дает власть расправить крылья. Поэтому и духовный потенциал нужно тоже объединить, духовно богатых людей. Только в этом я вижу выход из сложившейся ситуации. Теперь я хочу прочитать сейчас на ваш суд стихи, посвященные Махамбету Утемисову, Арону Атабеку, Гульнар Ергалиевой и погибшим в жанаузинских событиях. Всем, Владимиру Козлову, да, Винявскому, этим настоящим мужчинам я хочу на ваш суд. Опомнитесь, потомки кочевников, опомнитесь, пока не поздно. Уж лучше по стопам отшельников, чем небо гнев сверхгрозный. Остановите бег за звонкой монетой, взор обратите на горизонт. Он манит далью лучезарным светом. Велите оседлать коней и в путь за истиной любой ценой. В дороге обжигает пусть палящий беспощадный злой, но стоит этих испытаний, познание жажды, а покой подобны смерти, пустоты. Наш покровитель Коктынгри рассеет страх и под откос
Жүректен қазақшалап отырған жүресін. Жүректен шыққан сөз жүрекке барып жетеді. Қағазға жазбау болмайды. Айтсам өзің айтшы ал енді. Айтасың ба? Предков гармоничное общение с природой отразилось. Мен орысша оқып жатырмын, чтобы орыстар тоже түсінді. Біздерді орыстар тоже поддерживают. Если на то пошло, апай, орыспай қойыңыз олармен. Предков гармоничное общение с природой отразилось широтой на потомках. Помоги Всевышний путеводной звездою не разбиться об оскал цивилизации в осколке. Помоги Всевышний ради благ земных не наступить на горло зова праотцов своих. Нет времени подняться над миром. Мирское бремя противится земным эфирам. Но у неба свой магнит, пассионарный динамит. Готовит по закону Дао эпохи новое начало. В общем, я хочу сказать, тут возмущается, что я читаю, как будто не всегда. Да, я почему? Эти строки у меня из сердца, просто я настолько волнуюсь, и я в первый раз выступаю. Просто мы все знаем по Гумилеву, что раз в сто лет накапливается у народа пассионарная энергия. Пассионарная энергия. Я сама так вот простыми словами это понимаю, я не ученый, не как сказать, да. Я хочу сказать, что пассионарная энергия – это не реализованный потенциал народа. Нереализованный потенциал. И чтобы эту энергию сублимировать, более мирное русло, нужна оппозиция стране. Люди устали от... Представьтесь. Люди устали от лжи и лицемерия. Оппозиция нужна. Наличие оппозиции в парламенте – это атрибут демократии. Вы согласны с этим же? Да? А без оппозиции народ и страна – это как птица без одного крыла или как человек без одной ноги. Оппозиция не враг Назарбаеву. Оппозиция не враг народу. Оппозиция – это честные оппоненты. Поэтому наш долг – поддерживать оппозицию, укрепить ее позицию, укрепить позиции оппозиционного движения. Бүгінгі біздің жинаудағы басты мақсатымыз не? Ол біздің жаңа өзендегі
форум жесіп жүр. Неге? Неге 7 ай бойы жаңа өзенде халықты сондай жағдайға жеткізді? Халық ашынды, соған келдізді. Енді провокатор деп оппозиция лидерларын соттап жатыр. Неге? Болат Атабаевты соттау, ол өнерді соттау, Жанболат Мамайды соттау, ол жастарды, болашақты соттау. Біз ондайға жол бермейміз. Құрметті отандастар, біз бір-бірімізге қорған болмасақ, бізді ешкім қорғамайды. Сондықтан, әр қазақ менің жалғызым, бірге болыңыздар. Бұл сіздерге, шетте қорғап тұрған полицейлерге де қатысты. Ертең сіздерге де бұйрық беріп, сіздерді де соттайды. Сондықтан халықты ойлаңыздар, қазақты ойлаңыздар, құрметті ағалар. Ал құрметті ағайындар, хабарландыру, келесі жиын осы наурыздың 24-інде болады. Жаңа өзеннің 100 күндігі. Сондай датаға келтіріп 24-ші наурызда болады. Сон естеріңде болсын. Осы жерде болады. Осы жерде сағат 12-де 24-ші наурыз күні. Мен телерестік қойды ғой. Жаңа өзеннің жүзін өткізетін болайық сосын. Сол кезде еске алайық. Тыңдаңыздар, мен қарапайым қазақпын. Жай қарапайым қазақтың сөзін айтам. Тыңдаңыздар. Нұрсұлтан Назарбаев қалай жанды бағамай, жекешеге жол аштың, халық отыр төз алмай. Нұрсұлтан Назарбай, халық отыр төз алмай, Астананы аудардың, Ақмолаға оялмай. Соған кеткен шығынды, жетімдерге берсемші, азып тозған еліңді, жаяу жүріп көрсемші. Аспанменен жүресің, ұшақпенен самғатып, тіреуіңді тілеп жүр, сорлы қазақ ашшатып. Жерге неге түспейсің, өзге өзіңмен көрмейсің, байға жасап жақсылықты, кедейлерге өлдейсің. Барлығы да сатылды, ел ақпадың арқыңды, сұры жаман заманның қырар мекен қалқындан. 33-тің астығы тағы келді бұқпалап, парламентке өз сөзін патшам отыр тықпалап. Патшаның тағына кімдер келіп кетпеген, 50 жылдай қазағым қайыр тілеп өтпеген. Нұрсұлтан Назарбай, қалай жанды бағамай, жекешеге жол аштың, қазақ отыр төз алмай. Нұрсұлтан Назарбай, қол көтердің ұралап, әкім біткен жағынып, жүріп келет туралап. Әкім кетті ұралап, халқым қалды туралап. Сорлап қалған еліңді байлар жатыр зұлмалап. Байлар қылмыс жасаса, пара берер сотыңа. Кедей қылмыс жасаса, күйбелер отына. Төменгі сот жоғары, парасынан жолдайды, бөліске сабал жана, бірін-бірі қорғайды. Жемір болса сатыңыз, соттығындар соттайды, сотқа сотың жүрмейді деп, парламенттің оттайды. Анауында депутат, мынауында депутат, үйтен-бүйтен сүйтен деп, сөйлейді екен болсылдап. Депутаттан қайыр жоқ, астан өлер жайым жоқ, дөкейлерді тонасам, кетер мекен ойбай жазым бол. Осыдан бір ай бұрын мал ескерткісінің маңайына жиналған жұртшылықтан жақсылықтың бір ұшқынын көріп едім. Ұшқыннан отын алмайды дейді ғой, мен сіздерді болашақ үшін, келешек үшін бас қосып, 5-10 минут болса да, жарты сағат болса да, бір сағат болса да халық екендеріңізді білдіріп, осылай тарқамай тұрғандарыңызға риза болып тұрмын. Жаңа жігіттер сөйле-сөйле дейді,
ашып тастады. Ашылды. Жаңаөзеннен кейін жаңа өмір басталды қазақтар үшін. Өйткені Абай бабамыз айтқандай, қазаққа бір қастерлі қасиетті айлардың бірі Қараша мен Желтоқсан. Желтоқсан айында қазақтың бүкіл тарихында көп ең үлкен келелі мәселелер осы Желтоқсан айында шешіліп жатқан болатын. Алла қаласа міне алдымызда жаңа жылымыз, наурызымыз да жақындап қалды. Жаңа кісілер, адамдар осында сөйлеген айтып кетті ғой, келесі бас қосу 24-ті деп. Жаңа жылдан кейінгі. Енді мен өзім ақын емеспін, бірақ мынау жаңа үлкен ақсақалдан шабыт алып кеттім ғой деймін. Жаңаөзенге байланысты 18-інде шыққан бір өлең бар еді, соны оқып берейін. Жаңа өлең жаздым жастарға, Жаңаөзен оның бастауы. Жау жүрек желтоқсанмын мен, әділетсіздіктің қасауы. Желтоқсан желі қай жақтан бұрылып соқтың қайтадан. Кешіріңіздер, енді мен ақын болмағаннан кейін сол айтайын дегенім, ең қысқа айтайын дегенім бір ғана сөз: мынау бірлік тұру береке дейді. Әрқашанда бірлікте болайық. Жаңа ғана мынау ең қуаныштысы сол жастарымыз сөйлеп, жастарымыз елге көрініп, жастарымыз серпіліс, жақсы жаңа бір шабыт пайда болды. Мен соған қуаныштымын. Ал енді желтоқсандық жігіттерге айтарым, жаңа сөйле сөйле деп тұрған осыдағы ортадағы жігіттерге айтарым: жігіттер, біз әлі өзіміздің жұмысымызды бітірген жоқпыз. Біздің мойнымызда үлкен жүк. Әйтпесе сол алаңда 10-15 мың халық болды үш күннің ішінде жиналған. Бірақ билік ол кездерде бізге қарсы оқ атқан жоқ. Оқты бәрі жанымызға ең бататыны сол оқты қазаққа қазақ оқ атылды. Қазаққа қазақ оқ атты. Бұл барып тұрған масқара. Сол бұйрық берген адамды таппайынша қазақ тынбайтынына, қазақтың тоқтамайтынына мен сенімдімін. Бірақ адам болды. Назарбаев деп айтпайсың оның атын әкелді. Бірақ адам. Назарбаев бұйрық берді, оны атын толы оны аттырған. Бірақ адам оны әкесі өлгенде өлтіртеді. Мәселе биліктің көзі, қайнар көзі халық дейді. Айналып келген кезде біздің көп мәселелерімізде жоғары жақтағы билік өзінше, халық өзінше күн көруде. Ол екі кеңістікті күн көруде. Әркім өзінше, билік өзінше, халық өзінше күнделікті күйгеннен асылмай отырмыз. Әйтпесе бүгін мынаншама алаңға, мынаншама қазақ жиналар емеді. Мен өзім осы Астанада қаншама жыл тұрдым. Қазір Астанада, Алматыда тұрдым, қазір Астанада тұрам. Қай саланы, қай жерді алмасаң да тек қана күнім көре алмай жүрген, қиналып жүрген өзіміздің қара көз қазағымыз. Қазақтар, қашанғы мұндайға шыдауға болады? Бір ғана айтарым нәрсем, береке, бірлік, бірлікте болу керек. Әрқашанда бірге болайық. Ой, бәрекелді. Ал сәке, сәке, сәке. Мұны желтоқсанның батыры Құрманғазы Рахметовтен кейін сөйлеудіңіз қиын болса да, ағайын. Мұны бүгінгі жиналып отырған, бүгінгі әділеттілік пен ақиқатқа кезінде қарсы шығып өткен қайсар бабамыз Махамбет Өтемісұлының бір өлеңі бар: қарағайға қарсы бұтақ біткенше, еменге ир бұтақ бітсенше, қыранға тор боларға, жаманнан қырық туғанша, жақсыдан жалғыз тусайшы, артымыздан біздердің ақырып теңдік сұрарға дегендей. Бүгін мына опасыз билікке өзінің наразылығын білдіріп келіп тұрған азаматтардан айналайын. Барлығына рахмет. Осыны, осы өткен жолы 20 күнге Болат Әбіліпті, Әміржан Қосановты, Жармақан Түйекбайды, Әмірбек Тоғысовты жаңа осы митингіні ұйымдастырды деп алып кетіп қамап тастап жатыр. Ермұрат Бапи деген батыр аға азаматымызды, соларды бүгін қалай да босаттыруымыз керек. Жаңа бір сөзді айтып жатыр жеңіс, Жаңаөзен оқиғасында көтерілісінде халықты қырғызған 25 жыл бұрын бізді желтоқсан көтерілісінде, ұлт азаттық көтерілісінде шыққанда алаңға
бізге оқ атқан жоқ еді автоматтан. Бірақ жаңағы суыра төкті, әр түрлі соққыларымен ұрды, сапер күректерімен. Бірақ өз халқына оқ атқызған жоқ еді. Бүгінгі билік, Назарбаев басқарып отқан билік, соның бұйрығыменен халыққа оқ жаудыртты. Сол халықты қырғызған Нұрсұлтан Назарбаевтың өзі. Сондықтан бірінші талапты Нұрсұлтан Назарбаевтан сұрауымыз керек. Халық бүгін қарамай, Болат абай жаңағы бес азаматты құтқартпай, босаттырмай қайтпаймыз жерде алаңнан. Қайт, азаматтар бірге болайық. 1.5 миллион халық осында келді. Өткенде біле білсеңіздер, жаңа өзендегілердің көбі Түркіменстаннан келген оралмандар деп Темір Құлыбаев айтып еді. Ал қазір 1.5 миллион шетелде қандастарымыздың жағдайы қалай? Біле білсеңіздер, шетте 5 миллион қазақ бар. Әрбір үшінші қазақ шетелде жүр. Бұл қалай түсінеміз? Олардың келуі неге тоқтатылды? Нұрлы көш неге тоқтатылды? Жылына 20 мың отбасына ғана жағдай жасалады. Ал өз еркімен келуге біз қарсы емеспіз дейді. Ал олардың азаматтық алуға, шетелде қазақтардың азаматтық алуға неге соншалық кедергілер көбейтілді? Жастардың келуі неге тоқтатылды? Олардың жағдайы қалай? Оны кім ескеруде? Оларға ақша, жер, үй береміз деп алдайды. Оның бәрі жемқорлық. Оларға ештеме керек емес. Қазақстанның жерінен бір тігімен суы керек. Соны білдіңіздер. Нұротан, нұрлы көш, осының бәрі қолдан жасалған өтірік халық талдау. Сондықтан бәріміз бірлесек, шетелде қазақтар, осында қазақтар, бәріміз біз қазақпыз. Міне милициялар оқ атты. Енді қарсы халыққа, қарусыз халыққа оқ ату деген оккупанттардың или айуандардың қазағы қолынан келетініз. Олардан басқа ешкімге атанмайды дейді. Оккупанттар немістер киносын көріп отырсыз, сол кезде немістер ататын сөйтіп. Немістер фашистер ататын. Мындай сөйтіп атып отыр. 20 жыл басқарды, не істеді олар? Өтірік айтты. Бәрімізді өтірікпен алдады. Одан не болды? Заводымыз, фабрикамыз қирады. Еліміз, ауылымыз тозды, еліміз қаңғырды, босып, басқа не қалды? Түк қалған жоқ. Бізге керек шындық. Шындықпен сөйлеген азаматтардың бәрі өлтіріп жатыр, қырып жатыр, өтірік емес, отырғызып жатыр, қорықпайтындарды. Ал енді қарап отырсақ, Болат Атабаев, Владимир Козлов, Винявский бәрін шығаруын талап етеміз. Мен өзімнің таңдауымды жасадым. Мен ОСДП-мен бірге болам. Жігіттер, өздеріңді таңдауларын жасаңдар. Дұрыс, дұрыс. Ешкімнен қорықпаңдар. Өлтірсе өлтірсін, енді қайтеміз. Бәрімізге бір жер, бұйыратын осы 2 метр жер. Бәріміз соған боламыз, сені мерселер, сендер де барасыздар. Қазір апар, жауап тұрамыздар көп болды. Жауыңдар, қорықтыған жоқ мәселі. Халқым саған айтам, форма киген ағаларым сенсің ба? Біз халықпыз. Осында қаншама милиция тұр. Сіздер халықтың бір бөлігісіздер. Сіздердің де аға бауырларыңыз бар, бала шағаларыңыз бар, туған туысқандарыңыз бар. Олар да халықтың бір бөлігі. Сіздер ешқайдан келген жоқсыздар. Сіздер осы біздің ұланбайтақ отанымызда жемқорлықтың болмаған қаламайсыздар ма? Сіздер өздеріңіздің болашақ ұрпақтарыңыздың бақытты болғанын қаламайсыздар ма? Сіздер өздеріңіздің ертеңгі аттарыңыздың таңпен осы тарихта қалғанын қаламайсыздар ма? Сіздер сонау жаңа өзенде төгілген біздің аға бауырларымыздың, әпке қарындастарымыздың өздеріңіз сияқты адам екенін ойламайсыздар ма? Олардың қаны сіздердің қандарыңызбен бірдей. Бәріміздің қанымыз қазақ. Халықтан ақыл сөз бар. Билік кеме, халық теңіз дейді. Теңіз тұласа, кемені батырып жібере алады. Мен жаспын, мен жастардың өкілімін. Мен мүмкін саясат түсінбейтін шығармын. Жарайды, билік туралы ештеңе айтпай ақ қояйын. Мен бүгінгі жастардың жағдайын айтқым келіп отыр осы жерде. Біздің Қазақстанда негізінен қолға дұрыс алынбай отырған мәселе ол білім мен ғылым саласы. Біздің қазақтың жастары ежелден дарынды. Оны бәріңіз де білесіздер. Бізде неге ғылым техника дамымайды, бізде тіпті сіріңке өндірілмейді. Біз анау қысық көз Қытай мен кәрістерден немесе жапондардан кембіз бе? Біз өзіміздің білімімізді, өзіміздің ғылымымызды жаратайық. Біз ертеңгі болашақпыз. Ал сіздер, форма киген ағалар,
осы халықты білмеймін осы неден кейін не істейсіздер, бірақ дұрыссыңдар, сіздер де халықтың бөлігісіздер. Сондықтан халықты қолдаңыздар, халыққа оқ атпаңыздар. Айналайын халқым, жаңа қарындасымыздай, жаңа ақсақалымыздай азаматтарымыз аман болсын. Бәрімізде тек өзіміз ғана келмей, ендігі жолы аға бауырларымызды, оған дос жарандарымызды бәрін ертіп келейік. Біз бейбіт болайық, біз милициялар жек көрмейміз. Біз билікті, біз айыптап отырған адамдарды бәріміз бірге солардың бетпердесін, солардан шындықты талап етеміз. Шындық жасасын! Мен осы митинг болады деп, сонау 1000 километрден келіп отырмын. Я өзімнің осы билікке, я билікке деген бір немді білдірейін деп. Себебі кешегі өткен жылға 16 жылдықсында өткен мына жаңаөзенде болған әрбір қазақстандықтар, әрбір азаматтардың, әрбір аналардың қабырғасын қаусатып кетті деп ойлаймын. Бұл жаңағы бағадағы жастар айтып жатыр ғой, бұл жаңаөзенде жалғыз адаймыз бұл қазақ деп. Қазаққа қазақ оғатылды. Бұндай әлемде болып жатыр қазір жағдайлар. Құрметті азаматтар. Мынау Грецияда болды, Англияда болды. Олар өздерін қырды ма? Қырған жоқ. Сондықтан неге сол мына Ресейде жүр? Кеше көрсек Россия без Путина деп. Оларды атып жатыр ма? Қамап жатыр ма? Жоқ. Сондықтан бұл біздің билік өзінің қазіргі жағдайын түсініп халықтық қорқытып тастамақшы. Қолдарын әбден жаңағы жуас түйе жүндеуге жақсытып, халық үндемейтін болғандықтан әбден не қылып жатыр, басқа мініп алды. Сондықтан менің өзімнің, енді әркімнің өзінің ойы болады ғой. Менің жалпы өзім ойым, шындықты айтамын деп сырылдаған кешегі Алтынбек Заманбектеріміз қайда? Мысалға, ол енді сірә билік оларға батыр атағын бере қоймас, мен өзі Заманбек алдында кеше өзінде шейіт болған азаматтарға халық батыр атағы деген батыр өзіміз бере берсек деймін, сондықтан мен өзім айтарым халқым, елім, азаматтарым, отандастарым, мынау қазіргі біздер жаңа айтып жатыр, қорықпайық ештеңеден. Біз ешкімді бүлдіріп жатқан жоқпыз, біз ешкімді жаңа соғысып жатқан жоқпыз, ешкіммен дауласып жатқан жоқ, тек өзіміздің ойымызды, пікірімізді айтуға келдік. Сондықтан біздер үкіметтен талап ететініміз, өзіміздің, біз жаңа айтайын, сөз қосып кетейін, Бауыржан Момышұлы кеңестің, үкіметтің өзі де батыр атаған бермес, бұл бүткіл қазақ үшін батыр болды ғой. Сондықтан бізде ағайын халқым батыр болайық. Менің өзім жаңағы бағана осы жерде ақын ағаларымыз бәрі айтып жатыр, мен ақын емеспін жалпы. Сонда бір өлең қатары ойыма келіп бізде 400 рет айтып берейін сонда. Осы адам ашынғаннан күйінетінгенде шығады дейді ғой енді. Нұр деген киелі сөз, Құрандағы жағымпаздар нұр отан деп ұрандады, құлаққа тұрпы үрейлі естіледі, аттырғасын маңғыстаулы қырандарды деп айтар едім мен. Басшы жоқсор дедің, малмен басылғанды, дәске қастап тасалып, сәлде яққа шылғанды, өнер қылды жақсылар қасқыша елін жылғанды, жала жауып келмайды, жазыс қарап тұрғанды, елі беріп көбіл жүріп, білмейді құдай ұрғанды, түпсі жауға санайды, түсі жолға бұрғанды. Өлімнің қақ екенін біліп жүрсең де өлместей ғұмыраулап жатасың, дозақтың бар екенін білдірсең де күнәға ілінгесе батасың, адалдың адалырзығын жесең де арамды әдей деп татасың, түріңнің сұланасың, өң беріп ішің жетпейсің қатасың, сауап көп ғибадатқа десең де жалқауланып жатасың, денденің бір пайдасын көргенде арланбай арынды да сатасың, айламен де алдағанды жөн көріп адамды аңы орнына атасың, алланың хақ өлімі келгенде амалсыз қаратасай қатасың дейді. Ел не десе десін, мен үшін ешкім күймесін, өзара олып шыбырып ыққан етекпесін, айта алмайсың дұрысын, алаяқтарың ұрысын, жуанды сүйе белжеген басшыларың ұрысын. Шебімізді бұрғандар. Ассалаумалейкум, құрметті халайық. Жалпы қазір айтылды ғой, сағат 2-ге дейін тарамайық бәрімізде. Осында жұмыла отырып елдігімізді және өзіміздің барлық мүмкіндіктерімізді пайдаланайық, көрсетейік билік жаққа. Жастардан да, жалпы халықтан да бір өзіміздің қарсылық күшімізді болмаса бір жеткізейік билік жаққа. Жалпы жастар қайда деп жатады? Дәл қазір жастарды бүкіл қала бойынша білмеймін кім ұйымдастырған Қазақ ұлттық техникалық университетінде олар форумды өткізуде, форум өтіп жатыр. Жалпы мынау жаңаөзен оқиғасына келсек,
желтоқсан оқиғасынан кейін қазақта кейінгі жылдағы үлкен қасіретті оқиға осы болып тұр. Желтоқсан оқиғасының тарихына көз жүгірсек, онда КСРО, яғни қазақ ұлты емес, қазақ ұлтына жоғарыдан басқалар оқ атқан болатын. Ал қазіргі кезде қазақтың санын көбейте алмай жатқанда, бар жоғы 10-ақ миллион халық болып тұрғанда, біздің билікте көкелер не болмаса басқа күштер солар кемітуге тырысады, оқ атады. Ал жалпы айтылған жастар туралы, жастар үні деген үнін жеткізсем деген. Жанға жылы жақпады бұл жалпы көз, қашан көрсең қайғы жұтқан қалпымыз. Қойшы досым, қорлықты біз көрдік қой, қорлық көрмей жүру үшін халқымыз. Жолдардан бұл жоқ болыпты нешеіз, жоқ болған көрдік және кеше біз. Сол үшін де қилы тағдыр кешеміз, өмірден бұл өшпе үшін әкеміз, өмірден бұл өшпе үшін шешеміз, орнына біз өшеміз. Биік құздан қайда қашан құлаймыз, тек Алладан жақсы өмір сұраймыз. Бұға берсек билік айтты екен деп, сонда ғана саясатқа ұнаймыз. Бірақ жасамаймыз бұлай біз, жыламау үшін қазақ деген ұлт керек болса орнына біз жылаймыз. Тарих әлі айналған жоқ елеске, өткен күнді түсірейік келеске. Қалың қазақ халқы үшін қасқайып, Махамбетте өліп кетті емес пе? Қайсар рухы жігер мен ағымды өзгертпекке белін бұғып ағымды. Қалың қазақ халқы үшін күресіп, Кенесары ханның басы алынды. Содан қазір ұсақталдық неге біз? Басымыз жоқ, бар бірақ та денеміз. Тілді алға жылжыта алмай келеміз. Жоғарғы жақ не айтса да көнеміз. Жетер енді бізді қорқақ демеңіз. Сол жоғарғы жақпен мәңгі шайқасып жеңілеміз, не болмаса жеңеміз. Жеңіп шықсақ әрі қарай көреміз. Ал жеңілсоқ көп болса біз өлеміз. Мемлекеттің болашағы еш уақыттан жоқ деп есептейміз біз. Сондықтан осындай болу керек. Бір ауылдан қазақтан ешкімнің санасыңды қойды қазір. Қазақты қой құрлы көрмей бара жатыр өткені. Бір сағат 40 минут тұрмыз. Ана полковник айтып көрек. Ана қыз бандасын алдырады. Алдырмаса ешқандай кетуге болмайды бір жерден. Бейбіт түрде ешқайда ештеңені білдірмейміз. Бірақ біздің тобымыз әлде де көбейеді. Естімей жатқан қазақтар келеді әлде бұл жерге. Сондықтан жаңа азаматтарды кеше 18 күнге әрқайсының түрмеге тықты, олар деп ойлады, қорықты, ертең халық қайтады келмейді деп. Жоқ, ол халықтар, ол азаматтар, олардың шақыруымен келген жоқпыз. Біз жүрек қалауымызбен келдік біз бұл жерге. Өткен жолда солай болғанбыз. Әркім өзінің жүрек қалауымен келді өткен жолда. Ал оларды сендер алаңға осындай адамдар жинадың деп ол байқыстар да бар түрмеге тықты. Ал ол бір 15 күн енді ештеңе болмағанмен. Ал жаңа бір азаматтар айтып жатыр, кезінде Нұрқаділовті, Сәрсенбаевті, Алтынбек Сәрсенбаевті атқанда біз халық болып жиналып, өзіміздің талабымызды қоя алмадық, сондай азаматтар қорғай алмадық. Сонан кейін басында кеше Қырғызстандағылай болатын болды осының бірде біреуі. Онда билік санасар еді. Ал қазақты біліп отыр, жартысы орыстанып кетті, анау мынау билікке сатылып кетті, бір күнгі нанын тапса соған мәз болып жүргендер көп. Солай, сонан кейін қазаққа бір кішкене бас көтергендерін бір 5-6 қамақ қойсаң, қалғандар тынышталады деп ойлап отыр. Олай емес, қазақ халқымен көтерілетін болатын болса, қазақ халқы төңкере алады. Бірақ бізге тек қана қимайтынымыз мына тәуелсіздікті біз төңкеріске апарып, кім көрінгені қолына ұстатып жібергіміз келмейді. Бізге тәуелсіздік керек. Тәуелсіздікті біз мына билікке жұмыс істетуіміз керек қалайда. Біз Назарбаев кетті деп отқан жоқпыз. Кетпесе қасындағы шенеуніктеріне кәдімгі құлша халықтың алдында жиған тергенің бәрі қайтарсын да. Кетсін десеңдер тіпті жақсы. Кетсін. Ал мына бүгінгі мына байығандар, шенеуніктер, арам мен байығандар халыққа қайтарсын барлығын. Ол ортақ қазынасы, мына халықтың байлығы. Барлығы бір аз ғана топқанап миллионер болып барлық байлықты астына басып халықты кедейлер қасып кетеді. Соның бәрін қарқылы халыққа қайтарту керек. Осыдан талап кетеді. Ал бірақ тәуелсіздік халайық. Ой, халайық, жаңа біз сағат 2-ді күтеміз деп едік қой. Мен Болатпен сөйлестім. О кісі айтады, қазір тұра тұрыңыздар жіберетін шығар дейді. Өйткені дейді, қазір сіздер жай
мына барсаңыздар, мыналар дубинкамен махать етіп, короче, ура бастайды сіздерді. Сөйтіп айтып атыр, болат. Қазір сіздердің көзіңізше, енді өзі солай айтса, мен не істеймін? Ақ келсін осы араға, осы келсін, ақ келсін осы жерге. Так, онда мен қазір сіздердің көзіңізше звондаймын ол кісіге. Ол не дейді, соны сосын өзіміз. Осы аңдымызға ақ келсін. Сіздердің көзіңізше мен звондаймын, тыныш қана. Мына халық кетпеймін деп тұр демісіз. Тыңдаңыздар, жарай ма? Тұрыс, халықты алып келсін осы араға деп жатыр де, талап солай. Өзі көре. Маған слышно, или меня слышно? Так, я сейчас тогда звоню этому. Забрали у него, наверное, телефон. А я сейчас Тогасову позвоню. Амиржанға. Амиржан телефоны жоқ, Тогасовтікі бар. Ермұратқа. Мен алып қойған болу керек. Сейчас. Керек жоқ. Ол бәрін біліп тұр ғой, бәріне құрмет ұстап тұр ғой кәдімгі. Кімнің не айтып не қойғаны радиоста бәрі жазылған. Бәрі тыңдап отыр. Забрали? Тыңдай бер. Жоқ, оны вот, вот, вот. Тихо, тихо. Генералға звондап атамын. Жақсы. Алло, Мирбек Анварович. Это я, здрасте. Резада. Ага, Амирбек Анварович, вот тут народ слушает. И это, короче, мы 2 часов уже дождались. Что-то вас не собирается отпускать, что ли? Требуем. А, вас дома закрыли еще? Айтыңыз деп мына жерге. А, то есть вас дома закрыли. А Булата там держат. У Булата телефон, видимо, забрали, потому что он мне сказал, что это, мол, типа, если вы пойдете по улицам сейчас туда, мы хотели к РУВД пойти, народ хочет требовать освобождения. А он говорит, сейчас, говорит, вы пойдете, они по дороге начнут дубинками махать. Что делать нам? Провокаторлар ғой. Провокатор. Өздері алып қашып кетеді деді. Жоқ, шет жағынан ұстаса ол сол адамдар. То есть их и так отпустят, да? Ол өздерінің адамдарын, мына жақтан жүгірмеңдер оған. Бармаңдар. Ол ана өздерінің адамдарын жіберіп, халық жүгірген кетеді, ол тарқатпақ ойы бар. Нет, никто не провоцирует, это люди сами решили. Нет, нет, это народ. Народ хочет. Сколько их там сидят? Народ хочет. Один Булат, да, или сколько их там сейчас сидят? Это, Амирбек Анварович, вы не знаете, Булат там один или кто еще там с ним? Жармахан где? Жармахан. Еще кто? Так, Папи. Папи. Амиржан. Трое. Ну, Булат, мы знаем, что Булат. Ермұрат Папи. Ермұрат Папи. Ермұрат Папи, да? Что там? Чоқбай. А? А, Бахыт Макимбай. Так, их отпустят, точно? Нет. Резада, айтыңыз, жүрме. Амирбек Анварович. Амирбек Анварович, народ не хочет расходиться, говорит, пусть сейчас отпустят, говорит. Потому что... Обманули? Ну, сейчас из полицейских есть старший. Ну, давайте, давайте полицейскому. Полковник Порт. Им сказать требования. Так, потом что? Если будет шествие, они будут иметь правовую основу нас задержать, да? Но мы мирно пойдем. Мирно. Генерал да корқытып отыр. А люди говорят, мы мирно пойдем. Чего мы не имеем? Конечно, мирно пойдем. Мирно пойдем. Мы же ничего не нарушаем. Мы пока-то не несем. Тихо идем. Песни будем петь. Безвинных людей закрывать мы не можем. Ну, не знаю, вот, слышите, генерал говорит, вот, где, блин, здесь этот? Он говорит, вы типа сами себя будете это, ну, не, они... Ничего, не, ничего, не, отвечай, сами закрывай. Давайте вот это озвучим наши требования. Вот, полковник. Полковник, все, пойдем. Амирбек Анварович. От имени всех, давай сейчас озвучим и пойдем. Он скажет, вот так, значит, вот так, нет, значит, пойдем туда.
Надо несколько человек с ней идти и прямо разговаривать с ними. То есть вы уверены, народ просто боится, что их закроют сейчас и все. А вы уверены, что их отпустят? Нет. Никогда не отпустят. Вот смотрите, люди не верят, понимаете? Они говорят, не отпустят их, говорят. Сейчас, говорит, отпускают. Зачем ему уезжать? Обещали, в 2 часа обещали, не отпустили. Он говорит, неужели я буду против вас что-то говорить? Нет. Я почему он брат? Народ, что хочет, то делает, ту греху, лай ту грех. Он когда айдалмайды барыңдар деп. Айдалмайды. Пойдем Так, мы сейчас, Амирбек Анварович, мы сейчас пойдем и этому полковнику скажем наши требования. Да? Вот, а если он скажет, он опять скажет, ждите, что тогда делать? До конца. Сейчас тогда мы пойдем к этому к полковнику Амирбек Анварович. Надо идти куда-то. Хорошо. И пусть она ответ нам передаст. Да, хорошо, ладно. Все, пошли тогда к полковнику. Давайте. Пойдемте. Нет, несколько человек барыңдар. Полковник-тарын кайда, товарищи милиции? Андестимыз. Нет, сказали к полковнику пойти, ему сказать наши требования. Кайтесь, полковник. Нет, ну чтобы объяснить, что мы хотим вообще. А что без полезного? Что полковник? Айтесь, барам сделали, что кто-то пойдет. Не айтесь. Чеверсин. Мен ана полковник айтын, мында келсін дейді, халық көбісі айтады. Жіберсін. Үйге жазылсын, шақырылсын. А, адалар мында келсін. Да, бер қарай әкелсін деп айтады. Ал келсін халықтың арасына. Иә, айтпесе. Давайте, где ваш полковник? Позовите. Полковник тарағай. Мен айттым, сен оған генерал болмайсың. Ал кетер жіберсін. Қазақсыңдар ғой, жіберсіндерші, не болды? Жіберсін. Айтыңдар сіз. Қарамаға шықпасыңдар ма оларға? Меня пропустите. Не может. Извините. Полковнику люди меня отправляют. Вон там внизу, говорю, он. Когда полковник? За что, во-первых, посадили, забрали, побило. Свободу Булатов! Я буду дать. Олар айтат. Халыққа рахмет айт. Олар тарай берсін жайлап. Өткені бізде... Жоқ, өткені олар тұрғанша біздерді шығармай. Сондықтан жайлап кете берсін. Біздер де содан кейін жібереді дейді. Болмайды, бұл бекер. Алдайды, болмайды. Болмайды. Халықты алдап тұр ол. Е, оларды шығара қою қиын ба неменеге? Бұл неге қандай қиын ба? Оларды болмайды. Көрейік. Онда біз барамыз. Барайық. Е, халықты тыныштандырмасаңыз сізге керек жоқ. Олар деген... Е, қорқытпа қойыңдар. Балконниктен біреу халық арасына кіріп сөйлесін. Қайта. Сосын. Мына тұрған мына жастарға, мына біздің қазақ жігіттерге милицияда жүрген соларға айда айтқым келіп отыр. Жігіттер, сендер мына өзінің халыққа қарсы жұмыс жасамай қойыңдар. Абырой таба алмайсыңдар сөйтіп. Ертең бәрібір соған қайтуға тура келеді. Ал енді мен жаңа айттым сіздерге. Жайлап тара беруге болады. Болат көрмей. Болатпай, оларды көрмей кетпеу керек болды. Бармайды. Біз енді тартып. Ал енді бізді жігіт айтсық. Бір адам халық болды. Дайте микрофон. Так, короче, полковник что говорит? Что они написали запрос на произведение, на проведение митинга, что они уже нарушили типа статью вот эту 393, по которой уже они были осуждены. Я тоже была не однажды осуждена. Теперь они говорят, что значит, вот эти пятеро, которые сидят, генерал под арестом в своей квартире.
Булат, значит, Косанов, Жармахан и этот Ермурат Бапи и Бахыт Макимбай сидят там. Их будут опять привлекать, получается. Этот полковник мне сказал. Так что я поняла, что их выпускать не собираются. Что нам делать вот сейчас? Мирно туда идти, мирно туда идти. Вот сейчас посмотрите. Мы не нарушаем. Мы действительно, по Конституции, мы не нарушаем ничего. Они говорят, вот мне сейчас полковник этот сказал, говорит, они нарушили закон, что мы им не дали разрешение на проведение митинга. Он мне так говорит. Они типа нарушили, организовали, призвали людей. Люди пришли, собрались. Вот сейчас. Мы сами пришли. Теперь мы должны доказать, что мы сами пришли. Никто не призывал. Мирно, без всякого, как говорится, шума, крика, спокойно. Мы не нарушаем закон, мирно идем, спокойно, организованно. Все. Если сейчас, я думаю, они начнут перекрывать пути, дороги, это получается, что нас вот здесь всех стоящих должны закрыть они. Так получается? Пусть закрывают. Поэтому я считаю, что... Весь народ не закроют. Ну, а как это... вы думаете, я не знаю. Пойдем. Главное, чтобы организовано, мирно. Спокойно. Мужчина говорит, перед вами. Сейчас двинемся, да? Они вот здесь. Тихо. Милиция сюда, значит, столпилась. Так, товарищи, вот эти, слышите, да? Послушайте человека, послушайте. Вот вы сейчас здесь скопились, милиционеры. Вот здесь стоят люди, простые, обычные люди. Никакие, никто никому ничего не заплатил. Мы просто хотим, чтобы тех, кого вы закрыли, отпустили, понимаете? Мы разойдемся. Да, мы спокойно пойдем к зданию РУВД, которое находится... Надо маму уйдем. Тихо. Вот это здание находится, РУВД Медеевского района перенесли на Карасай-Батыра... Чайковского. Сейчас спокойно, если пойти потребуется... Ну, я не знаю, мне кажется, отпустят они. Отпустят, и мы разойдемся. Потому что они ничего не нарушали. По закону. Хотя наша власть, ей пофигу. Они сейчас возьмут, пришьют, что мы тут это демонстрацию, типа шествие организовали. Сейчас всех в автобусы. Тогда пусть закрывает весь народ. Автобусов не хватит. Потихонечку. Ой, автобусов сколько, ужас. Короче, идем или нет? Идем! Браузан, браузан. Чтобы не было провокаторов, чтобы все мирно. Да. Да, все, друзья, зайдем. Ленина. Да? Никого. Все. И больше, пожалуйста, не это самое. Ну, как бы. Вачон. Че? Не шуметь, ничего. Они меня отсюда скинут хотят. Короче, люди. Идем, да? Все. Давай. Кельник. Все, потихонечку. Тухта. Бабы, вперед, халва. Тухта, аки бабы. Жолдашындар. Жолдашындар. Ай, алдарың, ай, елдер сабағында. Қайтпайсыңдар ма өздеріңді?